армысыздар, сіздермен бірге диасораз. Бұл кезекші бөлім бағдарламасы. Төтенше жағдайлар, атышулы істер, қылмыстық тергеу мен заңдағы өзгерістер. Осының бәрі алдағы 5 минут бойы біздің бағдарламада. Қайғылы жағдайға аз қалды. Полиция мен ауыл тұрғындары жарылыстың алдын алды. Ауруғаса да әдет қалмайды. Еліміздің шығысында үй ұрысы ұсталды. Үш елде есірткі өндірісін ұйымдастырып, 30 миллион доллар пайда тапқан 35 адам ұсталды. Абай облысында қайғылы жол апаты орын алды. Жүргізуші мен екі жолаушы қаза тапты. Семей-Өскемен тас жолында Toyota жол талғамайтын көлік пен Nissan шағын автобусы соқтығысқан. Зардап шеккен үш адам ауруханаға жатқызылды. Полиция сотқа дейінгі тергеуді бастады. Елдің шығысында тағы бір оқиға болды. Бұл жолы облыс аудандағы қайғылы оқиға жол берілмеді. Полиция мен жергілікті тұрғындар екі газ баллоны шығарылғанша өртті ауыздықтаған. Тілсіз жау жеке тұрғын үйдің аумағынан шыққан газ баллоны қосымша ғимаратта болған. Шығыс Қазақстанда пәтер тонаған азамат ұсталды. 48 жастағы ер адам үйге пластик терезені сындырып кірген. Ол бөтеннің үйінен жалпы соммасы 600 мың теңге болатын алтын бұйымдар мен қолма-қол ақшаны алған. Оны полицейлер жедел іздестіру шаралары барысында анықтады. Қылмыстың ізі бұрын сотты болған облыс тұрғынын көрсеткен. Оралда 18 жастағы есірткі жасырушы ұсталды. Тергеушілер колледж студентінің қалтасынан 18 пакет ұнтақ тапқан. Ұсталған кезде ол қаланың айналасында 4 пакетті жасырып үлгерген. Ол уақытша ұстау изоляторына қамалды, алда оны қылмыстық тергеу күтіп тұр. Қазақстанда жыл басынан бері 100 келіге жуық ауыр есірткі тәркіленді. Олардың ішінде кокаин, кетамин, мефедрон және марихуана бар. Қаржы мониторинг агенттігінің материалдары бойынша есірткінің заңсыз айналымына қатысты 60 қылмыстық іс қозғалды. Олардың тең жартысы контрабанда фактілері. Қазақстандық қаржылық барлау Ресей және Беларусь елдеріндегі әріптестерімен бірлесіп тмд аумағында есірткі тарататын трансұлттық интернет дүкендердің де көзін жойды. Үш елдің аумағында үш ауқымды есірткі дүкені жабылып 35 наркодилер ұсталды. Бір тоннадан астам психотроптық заттар және клиенттерге сатуға дайын 3,5 мың дозаға жуық синтетикалық есірткі тәркіленді. Халықаралық есірткі сатушылардың жалпы табысы шамамен 30 миллион ақш долларын құрады. Оның 12 миллионы криптовалютада шығарылды. Батыс Қазақстан облысындағы колонияға фольгаға оралған 4 телефонды алып өтпек болды. Тексеру барысында келушіден тыйым салынған заттар табылды. Ол гаджеттерді фольгаға орап, қауіпсіздік жүйесін айналып өтпек болған. Алайда рентген аппараты оны бірден анықтады. Мекеме қызметкерлері телефонды, сим-карталар және USB-ді бірден тәркіледі. Құқықбұзушыға қатысты әкімшілік құқықбұзушылық кодексінің 481 бабы бойынша акт жасалып, хаттама толтырылды. Ол бойынша барлық материалдар сотқа жіберілді. Тағы бір фактіні Алматы облысының полицейлері әлеуметтік желі арқылы анықтады. Видеодан көлікке байланған итті сүйреп бара жатқан ер адамды көріп, олар оның кім екенін анықтап ұстады. Қарасай ауданының 28 жастағы тұрғынының үстінен жануарларға қатыгездік көрсеткені үшін қылмыстық іс қозғалды. Криминалистер елордада да 23 велосипед ұрлығының бетін ашты. Оның бірінде Астана тұрғыны велосипедін аулаға қалдырып, үйіне кеткен. Қасынан өтіп бара жатқан бір жігіт есік жабылған бойда құлыпта кесі велосипедке мініп кеткен. Технологияның арқасында криминалистер сол күні оның кім екенін анықтады. Ұсталған кезде ер адам ұрланған велосипедпен қаланы аралап жүрген, мүлік бірден иесіне қайтарылды. Өскеменде ерекше құтқару операциясы жүргізілді. Қыз 4-ші қабат биіктіктегі ағашқа көтерілді. Ол қызық үшін емес, өз мысығын табуға тырысқан, бірақ ол биіктіктен жерге түсе алмаған. Көмекке төтенше жағдайлар министрлігінің құтқарушылары келді. Құтқарушылар Қарағандыда да 10 жасар балаға да қол ұшын созды. Бала абайсызда ашық тұрған құдыққа түсіп кетіп өздігінен шыға алмай қалған. Төтенше жағдайлар қызметкерлері жеткіншекті баспалдақпен алып шықты. Оған медициналық көмек қажет болмады. Осымен жаңалықтар легі тәмам. Сақ болыңыздар, заң бұзбаңыздар және біздің жаңалықтардан қалыс қалмаңыздар. Келесі кездескенше.